Барлығыңызға сәлем. Бүгін үйімізді хош еске толтыратын балалық шағымыздың дәмін еске салатын табанын дайындаймыз. Ендеше видеоны соңына дейін қараңыздар. Бастайық. Ыдысымызға ұнымызды салып, үстіне тұзымызды, дрожжымызды және сұйық майымызды қосып, қолымызбен барлығын араластырып аламыз. Енді жылы суымызды қоса отырып, қолымызбен жақсылап қамыр илеп аламыз. Бөлек ыдысқа осылай суымызды құйып, қолымызды батыра отырып, жаңа қамырымызды июін қанғанша осылай илеп аламыз. Біздің нанымызды қамыры дайын болды. Бетін жауып, жылы жерге қойып қоямыз. Жарты сағаттан кейін қайтарып беруді ұмытпаңыздар. Біздің қамырымыз әдемі болып көтерілді. Енді пешімізді ең үлкен градусқа табамен бірге салып қыздырып аламыз. Қызып тұрған табамызға осылай астына құйрық майдан жағып, жаңа қамырымызды екі бөлікке бөле отырып, табамызға жайып, қолымызбен осылай ортасын басып шығамыз. Осымен нанымыз дайын. Енді қызып тұрған пеште жоғары градуста беті қызарғанша пісіріп аламыз. Біздің таба нанымыз пісіп шықты. Енді екіншісіне дәл солай пісіріп аламыз. Бетіне осындай қалауыңызша сары майды жағып қойсаңыздар болады. Екінші нанымызды тура сол уақытта беті қызарғаннан кейін аламыз. Оның да бетіне осындай сары майды жағып қоямыз. Осымен балалық шағымыздың дәмін еске түсіретін дәмі үйірер табада піскен нанымыз дайын болды. Егер рецепт ұнаса, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сізден міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.